Қазақстан Халқы Ассамблеясы Абай қазынасына саяхат клубының апталығын өткізгелі жатыр екен. Соған өз үлесімді қоссам деймін. Абайдың 17-ші қара сөзі өзіме қатты ұнайды. Себебі 17-ші қара сөзде ғылым, ақыл, қайрат және жүректің диалогы жүреді. Абайдың бұл қара сөзі оның ғылым, ақыл, жүрек туралы өлеңдерімен мағыналас болып келеді. Әуелде бір суық мұз ақыл зерек атты өлеңімен 17-ші қара сөздің мағынасы ұқсас. Ақын өлеңде айтқан пікірін қара сөзде дамытып аша түседі. Бұл Абайдың өз идеясының біріктігін, қандай проблеманы көтерсе де мәселені жүйелі түрде қарастырып, оны оқырманның ой санасына жеткізу мақсат ететіндігін, алған бағытынан ауытқымайтынын дәлелдейді. Қайрат, ақыл, жүрек үшеуі адам үшін өздерінің маңыздылығын айта келіп, әрқайсысы өзінің бірінші орынға қойып таласады екен. Болмағаннан кейін олар ғылымға жүгінеді, төрелікке. Ғылым үшеуінің де жақсылық және жамандық қасиеттерін сипаттап береді және әділ сынайды. Осы үшеуің басыңды қос, оның ішінде жүрекке билет деп үкім шығарады екен. Егер үшеуің ала болсаң, мен әрдайым жүректі жақтаймын деп айтады оларға ғылым. Демек, Абай жүректі, яғни адамның адамды сүюін, адам үшін қызмет етуді бірінші орынға қояды. Бірақ ғылым бойынша да, Абайша да ең идеал нәрсе осы үшеуінің бірлігі. Осы үшеуі, яғни ақыл, қайрат, жүрек бір кісіде менің айтқанымдай табылса, табанның топырағын көзге сүртерлік қасиетті адам сол деп айтады екен Абай. Тыңдағандарыңызға рахмет.